Пәкістанда үкімет басшысы Наваз Шарифқа қарсы толқулар үдей түсті. Ондаған мың адам Исламабад көшелеріне шығып, жаңадан сайлау өткізуді талап еткен. Бұл акцияларда белді оппозиция лидерлері діни уағыздаушы Тахир Әл-Қадри мен Техрик-Инсаф партиясының басшысы саясаткер Имран Хан ұйымдастырып отыр. Шерушілер талаптары орындалмайынша тарқамауға бел буған. Бүгінде ондаған мың адам үкіметтік ғимараттар орналасқан ауданда жаппай шеру өткізеді деп күтіліп отыр.